Бүгінгі біздің эфирдің қонағы Жолдасова Светлана Түгелқызы. Кішкентай кезімнен енді кішкене тентекте өскенмін. Автовокзалға кірсем, ішінде деген үлкен кісілер толып отырған ер азаматтар көп. Бірінші сасқалақтап көзіммен жаса кішкене деген жаман болдым. Сыртқа шығыңыз да, есікті қайтып, қағып, қайттан кіріңіз дедім мен. Негізінен мамандық таңдағанда сол мамандықты сүйе білу керек. Не надо навязывать біреулерге мамандықты. Сіз осы саланы толық меңгерген мамансыз ба? Оған ең бірінші келер кезінде кішкене қорқақтап келгенмен енді өкінбеймін. Бауыр басып кеттік. Өшірдің елімен бірге өзімде Маңғыстаудың қызы болғаннан кейін ең тәп-тәтті, қуаныш сезім сөйлейтін сол немерем менің. 3 адам бар, шынайы дос өзіме. Басқа салаға қызмет ұсынса барар ма едіңіз? Әрине, ойланбастан, ешқандай ойланбастан. Қайырлы күн, құрметті біздің желі қолданушылары. Бүгін эфирде лекториум жобасы. Бүгінгі біздің эфирдің қонағы Аманат партиясының Түпқараған аудандық филиалының атқарушы хатшысы Жолдасова Светлана Түгелқызы. Светлана Түгелқызы, лекториум жобасына уақытыңызды тауып келгеніңізге мың алғыс. Жоба арқылы жастар өзіңізді жаңа қырыңыздан танитын болады. Біздің сұхбат алаңымызға тағы да қош келдіңіз, апа. Біздің тарапымыздан қойылатын сұрақтарға жауап беруге дайынсыз ба? Әрине. Светлана Түгелқызы, енді әңгімені әу бастан бала кезден бастасақ, бала Светлана қандай болды? Осындай талапты, өжет қызы өсірген ата-анаңыз туралы айтып берсеңіз. Рахмет, Архат. Мен 1972 жылы 12 октябрьде Саятөс станциясы Маңғыстау облысының станциясына дүниеге келдім. Семьямда 5 бала, 2 ағам, апам, мен және інім 5 бала болдық. Кішкентай кезімнен енді кішкене тентекте өскенмін. Әкемнің қызы болғаннан кейін. Саятөсте 8-ді бітіріп, бұл кезде 9-10 деген класстар бізде болған жоқ. 9-10-ды станция Маңғышлақ деп бұрын аталатын, қазір Маңғыстау. Сол жерде 9-10 класты тамамдап, арқарата университетке түсіп, сол студенттік өмірімді бастап кеттім. Енді ата-анаңыз туралы айтсаңыз. Әкем Кемалов Түгел, ол кісі өмір бойы Казтрансойл деген мекемеде 45 жыл жұмыс жасаған. Бір мекемеде қарапайым жұмысшы, тракторист өмір бойы, линейный бригадада жұмыс жасаған, аварийкаде. Сол қазір ол кісі дүниелік болып кетті. Анам да Казтрансойл мекемесінде 45 жыл бойы жұмыс жасап, қазір еңбек демалысында үйде. Енді жаңа сіздің өмір баяңыңызбен танысқан кезде, сіз Шахмардан Есенов атындағы Ақтау мемлекеттік университетінің биология пәні мамандығын бітірген екенсіз. Неге биология? Әлде сол пәнді сүйіп оқыдыңыз ба? Биология пәніне түсетін бір итермелеген ол біздің осы сынып жетекшіміз биология пәнінің мұғалімі болған. Енді бұрынғы кезде сыныпта деген әдемі құстардың мүсіндері, жаңағы шөптер, табиғаттың Маңғыстау өңіріндегі барлық тас, шөп, құс қандай мекен ететін барлық жануарларды кабинетімізде қойып, өзімізге көрсеткеннен кейін бір жағынан сол да итермелеген болар биология пәніне түсуіме. Арғарда биологиядан кейін экология мамандығына университетке жалғастырдым. Одан магистратура жалғастырып, одан арғарда оқуларымызды енді қазіргі таңда енді 4 мамандық иесімін. Бірақ биология пәнінен мен сабақ берген жоқпын. Мен экология пәнінен сабақ бердім. Экология пәнінен өзім
бұрыннан экология дегенде ұнататын пәнім болғаннан кейін соны мамандықта таңдап ары қарата осыны жалғастырдым. Еңбек жолым экология мамандығы бойынша мен болашақ КЗТК және Шахмардан Есенов атындағы университетте сабақ бердім. Осы пән бойынша 5 жыл университетте осы сабақ бердім. Ары қарата 5 жыл осы Шахмардан Есенов университетінде мен тәрбие ісі жөнінде және ғылыми әдістемелік директордың бірінші орынбасары болып қызмет еттім 5 жыл бойы. Ары қарата енді еңбек жолымды осы қазір бұрынғы Нұр Отан соған келіп жұмысымды жалғастырдым. Қазір Аманат партиясы. Қазір Аманат партиясы. Жалпы адамның еңбек жолы жеңістер мен жеңілістер, қызықты оқиғалар болып жатады. Енді еңбек жолыңыздағы қызықты сәттеріңізден бір естелік айтып берсеңіз. Еңбек жолында ең қызықты сәттерді айтатын болсақ, университетке енді ол кезде жаспыз, мына заочниктерге сабақ беретін болдық та. Мені деген мына нефтяной факультеттің студенттеріне сабақ беруге сол неге барғанмын, сабақ беруге барғанмын. Актовый залға кірсем, ішінде деген үлкен кісілер толып отыр екен, ер азаматтар көп. Жаспыз ол кезде, түнімен қобалжып дайындалған, ішіне кірсем, адам көп екен. Содан не істерімді білмедім. Жаңағы жас болғандықтан әрқайсысы бір сөз айтып, ысқырып, мені тыңдамады, жас деп. Үлкен кісілер де болды оның ішінде. Содан не істерімді білмедім. Бірінші сасқалақтап, көзімнен жасақ кішкен деген жаман болдым. Ары қарата, енді не істеймін, алар бәрі мені тыңдамай кетеді ғой, 150 адамды бағындыру өте қиын. Есіктің қарама-қарсы отырмын, есік маған қарама-қарсы есік тұрды. Сол жерден бір үлкен кісіге кіріп келатыр екен. Соған айттым, сәлематсыз ба дедім, тоқтай тұрыңыз дедім. Есікті неге қақып кірмейсіз дедім мен. Ол кісі де сасқалақтап тұрып қалды, сыртқа шығыңыз да, есікті қайтып, қағып, қайттан кіріңіз дедім мен ол кісіге. Ол менің айтқанымды тыңдап, сыртқа шықты да, есікті қайттан қақты да, кіріңіз, келесіде кешігіп келмеңіз дедім студенттерімізге. Үндеме, барлық аудитория тып-тыныш болып қала қалды маған. Осы айналып, енді сабағымды жүргізейін дедім, кішкене күш жігер жинап алдым да, ары қарата өзімді ұстау үшін, кішкене сасқалақтағанымды білдіртпеу үшін залдың бәрін, аудиторияның бәрін айналдырып сабақ түсіндіріп жүрдім да. Сол маған кішкене қуат берді, әйтеуір жайлап үйрендік сонымен. Ең қызықты оқиғаның бірі осы да. Енді келесі сауал болсын. Қазіргі жастарға қандай мамандық таңдауға бағыт бағдар берер едіңіз? Негізінде әркімнің өзінің негізінде мамандық таңдағанда сол мамандықты сүйе білу керек. Өзі деген сол жасаған ісіне мамандық таңдағанда барлық өзінің шын тәнімен несімен жұмыс жасайтын жақсы мамандық иесі болу үшін әрқайсысы өз таңдау керек та. Не надо навязывать біреулерге мамандықты басқаны. Әрқайсысы мысалы әншілер туа біткен дарынды болады, ақындар туа біткен дарынды болады. Бірақ балдардың кішкентай кезінен қарап отыру керек та, именно қай жаққа бала көп құлшынса, соған қарата баланы деген итермелеп жол көрсетсең, сол бала өзінің мамандығын таңдай біледі деп ойлаймын өзім. Қазір енді сіз осы қызмет етіп жатқан салаңызда көптеген жылдар еңбек етіп келесіз, абыройлы қызметте келесіз. Енді өз ойыңызша, сіз осы саланы толық меңгерген мамансыз ба? Әлде ізденіс үстінде жүрсіз бе? Және де қанша жыл болды сіз осы партия қызметінде жүргеніңізге? 15 жыл болды осы партияға келгеніме. Ең бірінші сектор меңгерушісінен бастадым. Ары қарата
консультант болдым, одан зав отдела болдым, бөлім меңгерушісі деп айтады ғой, бөлім меңгерушісі болып, екі бөлімді бірге ұстап келген кездерімде болды, адам жетпейтінде болып. Енді мына Порт-Шевченко қаласына, Түпқараған ауданына 3 жыл болды келгеніме. Көп уақыт өтіпті, бұлай қарағанда кеше келген сияқты. Уақыт зымырап отыр. Иә, уақыт зымырап өтеді екен. Бізде мына партия жанынан кадровый резерв дейді ғой, сол резерв бойынша босаған лауазымдарға жібере береді. Соған ең бірінші келер кезінде кішкене қорқақтап, 4 айдан астам кішкене деген келгім келмей жүрді. Одан енді қандай жер, қандай халық, балдарым ана жақта, өзім мына жақта дегендей келгеніме енді өкінбеймін. Бауыр басып кеттік, осы жердің елімен бірге. Өзімде Маңғыстаудың қызы болғаннан кейін, жергілікті елдің адамы болғаннан кейін, тұғымыластарымызды осы жерден таптым, достарымды таптым. Ең қуаныштысы, осы жерде менің студенттерім көп екен да. Соған қуандым, өзімнің ауылымдай, екінші ауылымдай болып кетті. Осылай, жұмысымызды арғарыда жалғастырып жатырық енді. Сол студенттермен араласып тұрасыз ба қазіргі таңда? Әрине, студенттермен. Жаңа бір сөзінде айтып кетіңіз, енді балаларым ана жақта деп. Отбасыңыз туралы айта кетсеңіз. Отбасымда 2 қызым бар, үлкені тұрмыста. Кішісі өзінің үйі бар. Мен осындамын. Суббота-воскресенье барып тұрам ғой. Немерем бар. Немере дегенде енді жиен ғой. Жиен болса да өзімнің сол ең жақсы осы өмірде деген ең тәп-тәтті, қуаныш сезім сөйлейтін сол немерем менің. Жақсы, жалпы өмірде достарыңыз көп пе? Иә, достарым көп. Енді шынайы дос деген азғантай. Дос деген ол класстастарың да болады, жұмыстастарың да болады. Мысалы, е болмаса мына жұмыс бабымен де солар да достар атанады. Шынайы енді досым бар, 3 адам бар, шынайы дос өзімнен. Біреу бала кезімнен келе жатқан бесіктес досым бар, әлі сол бірге жүрміз. Сіздің тілеуіңіз тілейтін, иә? Иә. Енді Светлана Төгілқызы, егер сізге осы партия қызметінен бөлек басқа салаға қызмет ұсынса, барар ма едіңіз? Әрине. Мен деген негізінде... Ойланбастан барасыз ба? Ойланбастан, ешқандай ойланбастан. Әрбір уақыты болады бір жұмыста отыру деген. Енді айтады ғой, әкемізден қалған мұра жоқ, не зат деп айтады ғой. Сол мен жұмыстан еш уақытта қашып көрмеген адаммын. Өзім еңбек етіп, өзімнің еңбегімнің арқасында осы қазіргі осы дәрежеге жетіп отырғанымда өзімнің еңбегім. Иә. Өзім жалғыз өзім семьямды бақтым, 2 қызымды бақтым, балдарымды да үйреттім сондай тәрбиеге. Мен ең біріншісінде жұмыста көп уақытым жұмыспен кеткеннен кейін балдарым айттым. Біреуден жоғары, біреуден төмен нетпеймін, ортасында боласыңдар. Самое главное, сабақтарыңды оқыңдар деп. Үлкен қызым айтыр, қызыл дипломмен бітіріп, барлық дәрежеге жетті. Кіші қызымда сабақта өте жақсы оқып, қазір деген Ақтау қаласына косметолог маманы болып жұмыс жасап жатыр. Оған Аллаға шүкір, балдарыма жаман тәрбие бердім деп айта алмаймын. Сол. Қыздарыңызбен мақтанасыз әрдайым? Әрине. Светлана Төгілқызы, енді сізге қорытынды ретінде қоятын сұрақтарымызға қысқа нұсқа жауап берсеңіз. Сіз үшін өмірдің мәні неде? Өмірдің мәні менің балдарым мен жан жағым. Солардың бас амандығы. Өмірлік ұстанымыз? Қиянат жасамау керек. Әрбір қиындық кездерден өзіне соған урок алып тұру керек. Дұрыс айтасыз. Адам бойында
қандай қасиеттер болу керек? Адамгершілік қасиет. Бірінші. Бірінші. Болашаққа деген сеніміңіз? Жастарға сенем. Болашақ жастарға айтар тілегіңіз? Мамандық иелері болып, осында өзінің еліне, ауылына келіп жұмыс жасау. Шынайы нақты жауаптарыңыз үшін үлкен рахмет. Бүгінгі кездесуімізден алған әсеріңізді мына смайликтер арқылы бейнелесеңіз. Екен, қараңыз ішінен. Енді таңдап алым керек па? Таңдап алыңыз. Бүгінгі кештен алған әсеріңіз? Мына смайлик ұнатты. Мына смайлик? Достар, Светлана Төгілқызы біздің сұхбатымызда өз мәресіне жетіп қалды. Уақыт жоқ заманда алтын уақытыңызды қиып келгеніңізге тағы да мың алғыс. Жұмыстарыңызға қашанда сәттілік тілейміз. Бүгінгі біздің кездесуімізге келгеніңіз үшін алғыс ретінде осы орталықтың атынан сізге осындай кереметтей сыйлық, картинка қалдырыңыз. Рахмет, көп-көп. Сізге де сәттілік жұмыстарыңызға. Мың алғыс тағы да. Құрметті достар, осымен біздің лекториум жобасы өз мәресіне де жетті. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.